Атырау ағаш. Құрметті оқырман, міне полуобрезной тақта келіп жатыр. Состояние идеально, көрдің, аппақ. Енді ішінде торцовкалар қарайғандар болады, по-любому болады. Мындай ішінде мынандай қабықтар нелер бар. Мынандай құйрықтар азымыз болады, по-любому болады ондай. Основной состояние жақсы, өте жақсы, керемет. Бүгін февралдың 21-і. Қателеспесем. Шай емес, колбасамен нан жейсің, колбасамен нан. Не, соны жесең тамам деген сөз болды. Ол 5-те ма, 7-те ма? Қазір бағасы кубасы 66 штук бөлгесі 80 мың теңгеден бар. Мына торцовкасы. Торцовкасына қарағанда алба жұлба болып отқан сияқты болып тұр. Алба жұлба ұқсап, бірақ состояние идеально міне. Мына быт-шыт болып отқан тақта міне. Шет жағы быт-шыт болады, мына жағы состояние идеально. Тек қана мына жерде 30 сантиметрдей, 20 сантиметрдей жер құйрық болып отқан. Сәке брат, алам десең алып қалсаң болады. Марттың басынан бастап көтеріліп баға түгелімен. Білесің ғой. Қазір мертвый сезон, январь, февраль бағаның тұрған уақыты ғой. Мынандай мынандайлар болады арасында. Мынандай өте нашарларын шығарып тастайды мынандай. Жарты метрге жақындап қалған құйрықтарын да шығарып тастайды. Мусорға. Мусорға болғанда олар мусор емес. Ең пайдасы жер кесіп 4 метр қылып не қылып сатады.